Бүгінгі көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Ендеше бүгінгі біз сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы зат есім. Сабақты бастамас бұрын балалар, ертегілер әлеміне саяхат жасап қайтайық. Балалар, бүгін біз морфология патшалығына зат есіміне баратын боламыз. Бұл жерде барлық заттың атауын білдіретін сөздердің басын қосып, олардың қалай айтылып, қай жерде жүретініне басшылық жасап, жөн сілтеп, жол көрсетіп, ақыл айтып отырған ақылшы хан болған екен. Халқы ақылгөй зат есімнің данасы деп атапты. Хан өте мейірімді болыпты. Мейірімділігі сондай, үнемі қасында балалары жүретін болған екен. Оларға хан ертегі айтып, жұмбақтар жасырған екен балалар. Бір күні хан бақта отырып, осы айналадағы шыпылықтап ұшып жүрген құсты көріп, қасындағы балаларға мына құсты не нәрсеге ұқсатасыңдар деген екен. Қане балалар, біз де ойланып көрейікші, мүмкін сендер табасыңдар. Көз алдымызға елестетіп көрейік. Осы бейне тағы не нәрсеге ұқсайтын сияқты? Кәне ойланайық. Ұқсас заттардың атын жазайық. Бұлт, құрт, көбелек, тау, тағы басқалары, иә? Осы сөздерге қандай сұрақ қоямыз, балалар? Не, дұрыс айтасыңдар, балалар. Бұл құрттар мен көбелектер, таулар деген сөздерге қандай сұрақ қояды екенбіз? Нелер, дұрыс айтасыңдар. Ал осы құсты көріп тұрған ханға, балаларға қандай сұрақ қоямыз? Кім? Кімдер, иә? Жарайсыңдар, балалар. Олай болса, кім, кімдер, не, нелер деген сұрақтарға жауап беретін сөздерді қандай сөз табы дейміз? Зат есім. Сонымен зат есім туралы ойымызды жинақтайық. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Еске түсірейікші, балалар. Зат есім. Заттың, құбылыстың атын білдіріп, кім, не деген сұраққа жауап беретін сөз табы. Жалпы есімдер деп тілдегі әр алуан деректі және дерексіз заттар мен ұғымдарды білдіретін зат есімдер аталады. Жалқы есімдер деп белгілі бір ғана затты арнай, даралай айтатын зат есімдерді айтамыз. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше бізде бірінші тапсырма құмырсқа жайлы видеоролик тамашалаймыз. Оқулыққа қарасақ, бізде бірінші тапсырмада құмырсқа туралы мәтін берілген, иә? Алдымен бірінші видео көріп алайық. Аха, жарайсыңдар, балалар. Назар аударғандарыңа рахмет. Ендеше, балалар, құмырсқа жайлы қандай мәліметтермен таныстық? Өте еңбекқор бізде құмырсқа екен, иә? Олар бізде таракан тектес осы жәндіктерге жатпайды екен, иә? Олар өте ерекше осы жәндік болып келеді екен. Олар өз салмағынан 100 есе ауыр затты көтереді екен, иә? Келесі тапсырмаға назар аударайық. Екінші тапсырмада бізде балалар осы тапсырманы орындап, жауабын дәптерге жазатын боламыз. Тапсырмада бізде сұрақтар беріледі, тапсырманың жауабын орындап дәптерге жазамыз. Ол тапсырманы қарау үшін балалар QR-кодты сканерлеп ашайық.
Жарайсыңдар балалар. Бізде бірінші сұрақ неге құмырсқа еңбекқор жәндік деген сұрақтар беріледі, иә балалар? Осылайша осылайша бізде осы төрт сұрақ береді. Төрт сұрақтың жауабын дәптерге жазатын боламыз. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Келесі тапсырмада бізде балалар шыбын тап ойынын ойнайтын боламыз. Бұл тапсырмада ашу үшін QR-кодты сканерлеп ашайық тапсырманы көрейік. Шыбын тап ойынында балалар біз жаңа ережемен танысқандай жалпы есімдерді білеміз, иә? Соны өз жолымен тауатын боламыз. Мысалға, жалпы есім Байсал, Бану, жалпы есім, иә, бізде? Осылай жауабын табатын боламыз. Кім жылдам көрейікші? Келесі тапсырма. Бізде бекіту тапсырмасы. Яғни балалар, біз сабағымыздың соңына да жеттік. Сабақтың соңында бізде осы я немесе жоқ ойынын ойнайтын боламыз. Ол үшін балалар осы QR-кодты сканерлеп тапсырманы қарайық. Тапсырмада ашқан кезде бізде осылай ойын түрі шығатын болады. Ойынды бастау үшін старт батырмасын басатын боламыз. Зат есім, яғни я немесе жоқ ойыны старт деп басып, осы тапсырманы орындайық. Жалпы есім бірыңғай заттар мен құбылыстарды жинақтайтын атауларын білдіретін зат есім дейді. Дұрыс па балалар? Жоқ, дұрыс емес, иә? Дұрыс айтасыңдар. Осылайша дұрыс жауапқа жауап берген сайын біз өзімізге жаңа картада көрсетілген жерге баратын боламыз. Жалпы есім жеке заттың құбылыстың атауы болатын сөз тіркесі дейді. Дұрыс па балалар? Иә? Дұрыс таптыңдар. Осылайша ойынды жалғастырып орындайтын боламыз. Балалар, ендеше үй тапсырмасына назар аударайық. Оқулықтың 11-ші бетіндегі 16-ші жаттығуды үй тапсырмасына белгілеп алайық. Жарайсыңдар балалар. Ойынға қатысқандарыңа рахмет. Атсалысқандарыңа да рахмет. Күндерің сәтті өтсін. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.